Қызыл бұрыштағы Саудакент ауылының палуаны, көк бұрыштағы спорт мектебі Жағатас қаласының палуаны. Көк бұрыштағы палуанға жартылай жеңіл. Жартылай. Ескерту. Құрметті халайық, бір сағаттан кейін оқушылар арасынан түйе палуан жарысы өтеді. Одан кейін ересектер арасынан түйе палуанға белдесулер өтеді. Жазылып, күшімді сынайып, күресем деген палуандар, ер азаматтар болса, осы столға келіп жазылуларыңызға болады. Салмақтары 60 килодан, 55 килодан жоғары палуандар оқушылар арасынан жазылса, ересектер арасында ол салмаққа қаралмайды. 50 кило, 100 кило ол түйе палуанға салмақ қаралмайды, сондықтан жазыламын дегеншілер келіп жазылуларыңызға болады. Жеңіске Қалмақан үшін.